заряд тасымалдаушылары еркін электрондар мен оң және теріс иондар болып табылатын өткізіш түрі енді балдар бұл жерде сіздер жақсы білесіздер ол иондалған газдар жауап иондалған газдар болады бір бір айтып өтейін мен таза жартылай өткізгіштерде кемтіктермен электрондар болады изоляторларда оларды тасымалдаушылар жоқ диэлектриктерде электр тоғын тасымалдаушылар жоқ жартылай өткізгіштерде ол жартылай өткізгіш п типті болуы мүмкін немесе н типті болуы мүмкін металдарда ә, электрондар болады ә, электролиттерде оң және теріс иондар болады ал бізде қазір заряд тасымалдаушылар еркін электрондар мен оң және теріс иондар болып табылатын өткізгіштүрі иондалған газдар болады балдар